Жапонияның солтүстігінде жер сілкінді. Дүмпудің қуаты 6,7 балл. Табиғи апат салдарынан 2 адам жарақат алған. Зілзала ошағы Хоккайдо аралының оңтүстік жағалауында 50 шақырым тереңдікте тіркелді. Жер сілкінісі елдің 13 префектурасында сезілген. Аралдағы халықаралық әуежай әкімшілігі барлық ұшып-қону жолдарын жауып тастады. Жүрдек пойыздардың қозғалысы да уақытша тоқтатылған. Бірақ өңірдегі атом электр станциясы қалыпты жұмыс істеп тұр. Жер сілкінісінен кейін бірден цунами қаупі жарияланып, кейін алынып тасталды.